саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номері 9-ші дәріс тақырыбы. Калий хлор кристалының деформация кезіндегі люминесценциясы. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Қарастыратын бірінші сұрағымыз өздігінен қармалған эксетондардың люминесценттік сипаттамалары. Екінші сұрағымыз қарастыратын калий хлор кристалының рентгендік люминесценциясы. Қарастыратын үшінші сұрағымыз калий хлор кристалының туннельдік люминесценциясы. Сілтілі галоидты кристалдарда өздігінен қармалатын эксетондардың люминесценциясы негізінен кристалдың өзіндік люминесценциясы ретінде қабылданады. Бұл туралы толығырақ Лущиктің еңбектерінде зерттелген. Поляризациясы арқылы люминесценция екі санатқа бөлінеді. Өздігінен қармалған эксетонның қысқа толқындық жолағы сигма поляризация және өздігінен қармалған эксетонның ұзын толқындық жолағы пи поляризациясы. Өздігінен қармалған эксетондардың негізгі люминесценттік сипаттамалары төменде кестеде келтірілген. Енді өздігінен қармалған эксетондардың люминесценция интенсивтілігіне әсер ету бойынша тәжірибелік нәтижелер талқыланады. Сыртқы әсер ету коэффициенті ретінде 1,00 және 1,10 материалдардың екі кристаллографиялық бағыт үшін төмен температура деформациялары таңдалған. Сілтілі галоидты кристалдардың біркелкі серпінді деформация үшін симметрия мен тордың тұрақты өзгерісі бір мезгілде өзгереді. Экспериментте серпінді деформация пайда болу үшін ең тиімді шарттар анықталды. Төменгі температураларда кристалдың деформациясына тұрақты әрекет ету. Сілтілі галоидты кристалдардағы өздік люминесценциясын зерттеу үшін осы күнге дейін галогендердің мөлшерін ескере отырып, мұндай жүйелік тәсіл қолданылмаған. Калий хлор, калий бром және калий йод кристалдарының катион өлшемдері бірдей және анион өлшемдері әртүрлі бірдей кристалдарды таңдады. Осындай бірегей көзқарас ядро X2- молекулалар анионының өлшемдермен тікелей байланысты эксетондардың ішкі люминесценциясын толық зерделеуге мүмкіндік береді. Онда X бұл галогендер, яғни хлор, бром және йод галогендер болып табылады. Олардың ион радиусы мейлінше мынандай мәндерге ие. Яғни хлор 1,181 ангстремге тең, бром 1,196 ангстремге тең және де йодымыз 2,12 ангстремге тең. Мына слайдқа назар аударып қарайтын болсақ, бұл слайдта калий хлор кристалының өздігінен қармалған эксетонның люминесценттік сипаттамасы көрсетілген. Осылайша зерттеулер сілтілі галоидты кристалдар матрицасының аниондық торындағы электрондық қозудың люминесценциясына бағытталған. Енді мына суретте калий хлор кристалының люминесценция сипаттамалары келтірілген. Калий хлор кристалының өздік люминесценция өздігінен қармалған эксетонның 4,12 кельвин температурадағы люминесценциясына байланысты. Пи поляризациясы бар максимумы 2,13 электрон вольт болатын бір жолақтан тұрады. Кристалдардың серпінді деформациясына қолайлы температуралық диапазонда, яғни 90 мен 110 келген температура аралығында люминесценция термиялық өшуге ұшырайды. Енді мына суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл сурет бізде 4,12 кельвин температура кезіндегі калий хлор кристалының өздік люминесценциясының спектрі. Және де бұл сурет
суретке кіріктірілген сурет бар. Сол кіріктірілген суретке назар аударып қарасаңыз, бұл максимумы 2,3 электрон вольт кезіндегі өздігінен қармалған экситонның люминесценциясының температураға тәуелділігі көрсетілген. Кіріктірілген суретте өздігінен қармалған экситонның люминесценциясының температуралық тәуелділігін максималды 2,3 электрон вольтқа дейін көрсетеді. Оның үстіне 50 кельвинге дейін осы жолақтың интенсивтілігі басындағы мәннен 3 есеге азаяды. Жасалған эксперимент жағдайында, яғни калихлор кристалының рентгендік люминесценция спектрінде 90 кельвин температурада өздігінен қармалған экситонның люминесценциясын анықтай алмаймыз. Өйткені температура тәуелділігіне сәйкес ол өшеді. Мына слайдтағы суретке назар аударып қараңыздар. Бұл сурет калихлор кристалының төменгі температуралық деформация кезіндегі 1,00 кристаллографиялық бағыттар бойынша рентгендік люминесценция спектрі. Так, бұл жердегі енді қисықтарды қарап шығайық. Бұл жердегі бірінші қисығымыз ол деформация болмаған кезде рентгендік люминесценция спектрі. Екінші қисығымыз ол деформациямыз, яғни 2% кезіндегі рентгендік люминесценция спектрі. Үшінші механикалық кернеуді жоюдан кейінгі рентгендік люминесценция спектрі. Төртінші ол деформацияны қалпына келтіруден кейінгі рентгендік люминесценция спектрі. Рентгендік люминесценция спектрін тіркеу тәжірибесі көрсеткендей, бір келкі төменгі температуралық деформация болмағанда 2,6 электрон вольт кезінде өте әлсіз люминесценциядан басқа максимумы 3,5 электрон вольт болатындай сәуле шығару байқалады. Максимумы 2,6 электрон вольт болатын сәуле шығару ең жоғары радиациялық сәулену аниондық вакансасындағы өздігінен қармалған экситонның радиациялық аннигиляциясы ретінде түсіндіріледі. Калихлор кристалындағы максимумы 3 электрон вольт болатын сәуленуді анықтайтын эксперимент фактысы Лущиктің распад электронных возбуждений с образованием дефектов в твердых телах әдебиетінен белгілі. Бұл спектр калихлор кристалында алдын ала сәулену арқылы жасалады. Ол F-центрлерді оптикалық ынталандырудан кейін тіркелді. Сондықтан максимумы 3,5 электрон вольт люминесценциясы H-центрі мен қозған F-центрінің радиациясы арқылы, яғни жоғарыда аталған радиациялық ақауларын қайта зарядтау нәтижесімен түсіндіріледі. Максимумы 3 электрон вольт люминесценция табиғатының баламалы түсінігі бар. Оның мәні дивакансия өрісінде электрондардың рекомбинациясы ВК центрлерімен пластикалық деформациядан туындаған құбылыстар болып табылады. Төмен температурадағы бір жақты деформация 3,5 электрон вольт шамасындағы люминесценцияның интенсивтілігін бірнеше есе ұлғайтуға және альфа интенсивтілігі мен пи люминесценцияның әсерлесуіне әкеледі. Альфа люминесценция анионның бос өрісінде орналастырылған. Электронды қозудың радиациялық релаксациясына сәйкес келеді. Алайда максимумы 3,188 электрон вольт шамаға ие люминесценция рентгендік люминесценция спектрінде басым болады. Калихлор кристалының, яғни суретке назар аударып қараған болсаңыздар, сондағы екінші қисық. Калихлор кристалының деформацияланбаған рентгендік люминесценция спектрінде болмайды. Төмен температура деформациямен жүргізілген көптеген эксперименттер
бір қалыпты түрде максимумдары 3,188 электрон вольт және 3,1 электрон вольт шамасындағы люминесценция шолақтарын күшейту бір жақты деформацияның болуымен тікелей байланысты екенін көрсетеді. Суретте калий хлор кристалының рентгендік люминесценция спектрлерінің деформацияға тәуелділіктері көрсетілген. Суреттен төмен температурада калий хлор кристалының деформацияда люминесценцияны күшейту әсері қайталанады. Және басым люминесценция жолақтары 3,188 электрон вольт және 3,105 электрон вольтты құрайды. Криостаттың қысылған бұрандасын сол төмен температурада кері айналдыру арқылы серпімді кернеуді алып тастағаннан кейін 3,188 электрон вольт және 3,105 электрон вольт шамасындағы люминесценция диапазонының интенсивтілігі деформация болмаған кездегі мәнге дейін төмендейді. Ол жаңағы суреттегі үшінші қисығымыз туралы айтылды. Егер біз төменгі температуралық деформацияны бұрынғы деңгейге дейін қайтадан жаңартатын болсақ, онда 3,188 электрон вольт және 3,105 электрон вольт шамасында люминесценция интенсивтілігін күшейту әсері қалпына келтіріледі. Бұл суреттегі төртінші қисық. Бұл эксперименталдық нәтижелер 3,188 электрон вольт және 3,105 электрон вольт шамасындағы люминесценцияның интенсивтілігінің күшеюі кристаллографиялық бағытта 1,0,0 бойымен бір келкі төменгі температуралық деформация әсерімен тікелей байланысты екенін дәлелдейді. Люминесценцияның интенсивтілігі 3,188 электрон вольт және 3,105 электрон вольтта калий хлор кристалында күшейтудің ұқсас әсері төмен температуралық деформация және 1,1,0 кристаллографиялық бағыттар үшін алынды. Сұйық азоттың температурасы серпінді бір ойысты деформацияға өте жарамды болса да, бірақ калий хлор кристалы үшін өздігінен қармалған экситондардың радиациялық релаксациясымен байланысты барлық люминесценция тіркелмейді. Себебі олар осы температурада өшеді. Сондықтан 10 келген температурадағы эксперименттер Торин қаласындағы Коперник университетінде өткізілген. Суретте калий хлор кристалының 10 келвин температурада тіркелген рентгендік люминесценция спектрлері көрсетілген. Оның ішінде максимумдары 5,115 электрон вольт, 3,188 электрон вольт, 3,105 электрон вольт және 2,13 электрон вольтта ең жоғары көрінетін люминесценциялық жолақтар нақты көрсетіліп тұр. Айта кететін болсақ, алғаш рет калий хлор кристалындағы люминесценцияның максимумы 5,115 электрон вольт тіркелген. Ал бұның табиғаты әзірге белгісіз. Бұл еркін экситонның радиациялық релаксациясымен байланысты болуы мүмкін. Төмен температурада және бір үсті деформацияның бір мезгілінде қолданылуы калий хлор кристалындағы еркін экситонның люминесценциясын жазу үшін қолайлы жағдай туғызады. Енді бұл суретте назар аударып қарасаңыздар, кіріктірілген А және де Б суреттері бар. Енді соның А суретіне назар аударып қарасаңыз, 3,188 электрон вольт кезіндегі люминесценция жолағының температура тәуелділігінің максимумы көрсетілген. Ал енді кіріктірілген суреттің Б суретіне назар аударып қарасаңыздар, бұл жерде 3 электрон вольт кезіндегі люминесценция жолағының температура тәуелділігінің максимумы. Ал жалпы мына суретіміз төмен температурада деформация кезіндегі калий хлор кристалының рентгендік люминесценттік спектрлері және туннельді люминесценциясы көрсетілген.
екі бүтін оннан үш электрон вольттағы соңғы люминесценция диапазоны өздігінен қармалған экситонның радиациялық релаксациясына жатады. Ол температураның өшуіне байланысты 90 кельвин температура кезінде тіркелмеді. Бұл суреттегі екінші қисық. 3,188 электрон вольт және 3,105 электрон вольт шамадағы люминесценция жолақтары туннельді люминесценцияның радиациялық ақауларымен, яғни бұл жерде F-штрих, ВК және F жұлдызша H байланысын сипаттайды. Бұл олардың температуралық тәуелділіктерін дәлелдейді. F-штрих центрінің термиялық жарқылы пайда болған, яғни калифлор кристалындағы 3,188 электрон вольт кезіндегі люминесценция жолағының температураға тәуелділігі температура аймағында максималды өшуге ұшырайды. Бұл яғни жаңа кіріктірілген А суретте көрсетілген. Люминесценттік диапазонның интенсивтілігінің бояу төмендеуі 3,188 электрон вольт кезінде температура 10-нан 80 кельвинге дейін аралықта болады. Негізінен ол F-штрих центрлермен өзара әрекеттесетін кемтік радиациялық ақаулардың қайта оқшалануымен байланысты. 80 кельвиннен 140 кельвинге дейін F-штрих центрінің термиялық жарқылы пайда болады. H центрлері термиялық жарқыл кезінде 3,105 электрон вольт шамасындағы люминесценция жолағы өте төмен температурада қатты өшуге ұшырайды. Бұл жаңағы кіріктірілген суреттің Б суретінде көрсетілген. Осы эксперименттік нәтижеден калий хлор кристалындағы төмен температуралы серпімді деформация F-штрих, ВК және F-H жұптарының тиімді қалыптастыруына ықпал етеді. Сондықтан люминесценцияны күшейту әсері әсіресе рентген сәуленуімен туындаған көптеген радиациялық ақауларының әртүрлі зарядталған туннельді зарядтау алмасуымен байланысты болуы мүмкін. Суретте 10 кельвин температура кезінде рентген сәуленуімен сәуленуден кейін 1-0-0 бағытта төмен температуралық деформация кезінде калий хлор кристалының туннельдік люминесценция спектрі көрсетілген. Эксперимент алгоритмі келесі ретпен орындалды. Криостатты вакуумдағаннан кейін кристалл 10 кельвин және 90 кельвин температурасына дейін салқындатылды. Және осы температурада деформациясы 2% болатындай, алдыңғы экспериментте жасалғандай деформацияланады. Онда кристалл 3 миллиампер 120 киловольт режимінде рентген сәулесі арқылы 1 сағат бойы сәулелендірілді. Рентгендік сәуленуден кейін калий хлор кристалының туннельді люминесценциясы тіркелді, яғни қозған фотон болмаған кезде. Суретте көрсетілгендей, 90 кельвин температурада деформацияланған калий хлор кристалының туннельдік люминесценция спектрінде 3,188 электрон вольт люминесценция басым болады. Бұл тұрақты радиациялық ақаулардың негізгі күйлерінің арасындағы заряд алмасу процесін көрсетеді. Калий хлор кристалындағы рентген люминесценттік және туннельдік люминесценция спектрлерін салыстырғанда төменгі температурада деформацияланғанда байқалған жаңа люминесценттік жолақ осы кристалдың туннельдік люминесценция спектрінде де байқалады. Туннельдік люминесценцияның деформацияланған калий хлор кристалының рентген люминесценция спектріне қосқан үлесінің артуы электронды F центрлер мен кемтіктердің көптігімен сондай-ақ бір жақты қысудың әрекет есебінен туннельде ықтималдығының ұлғаюымен байланысты. Сондықтан төмен температуралық деформация кезінде
калий хлор кристалындағы люминесценцияның максимумы 3,188 электрон вольт шамаға ие. Ол радиациялық ақаулардың, яғни F-штрих және ФК центрлердің туннельдік алмасуымен түсіндіріледі. Мұндай туннельдеу процестері әдетте біздің тәжірибеміздегідей сұйық азот температурасынан әлде қайда төмен температурада кездеседі. Төмен температуралық деформация радиациялық ақауларының өзара әрекеттесетін жұптарын қалыптастыру үшін қолайлы жағдай туғызады. Туннельдік заряд алмасу оңай жүзеге асырылады. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз өздігінен қармалған эксетон дегеніміз не? Екінші сұрағымыз төмен температурада қандай люминесценцияны тіркейсіз? Үшінші сұрағымыз люминесценцияның сәулену спектрі қандай диапазонда тіркеледі? Төртінші сұрағымыз калий хлор кристалындағы эксетонды жұтылушылақтарының максимумдары қандай? Және де бесінші сұрақ кристалдардың триболюминесценциясы дегеніміз не? Және де дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Жақсы, сау болыңыздар.